Елімізде майлы дәнді дақылды өсірудің пайдасы зор болғанымен, оны сақтау мен өңдеу ісі кенжелеп қалған. Енді осы олқылықтың орнын толтыру үшін Ақмоланың шаруашылықтары Қытай кәсіпкерлерімен бірлесіп күнбағыс өңдейтін зауыт ашпақ. Атбасар ауданына арнайы келген Қытай кәсіпкерлері алғашқы келіссөздері жүргізіп, біздің нарықтың жай-күйімен танысты. Шыңжаң ұйғыр автономиясы кәсіпкерлерінің Ақмола облысына екінші рет келуі. Алғаш келгенде Атбасар ауданынан ұн сатып алып кеткен. Қазақстандық ұнның сапасы ол жақта жоғары бағаланып, осы жолы қытайлықтар ортақ әріптестік құрып, алыс-берісті нығайтуға ниет білдіріп отыр. Қазақстанда шетелден инвестиция тартып, ауыл шаруашылығын көтеру саясаты қарқынды жүріп жатқанын жақсы білеміз. Біз бұған дейін ұн тасымалдадық, енді майлы дақыл сатып алсақ па деп отырмыз. Қытайлықтардың қызығушылығы Қазақстанның күнбағысын алып отыр. Осы келісілерінде 100 мың тонна шемішке сатып алуға ниет білдірді. Алайда мұндай үлкен көлем Атбасар ауданынан шықпайды. Мемлекет майлы дақылдың гектарына 7 мың теңгеден субсидия бөлгеніне қарамастан, шаруалардың бұл іске ықыласы аз. Үйткені... Бізде күнбағысты еккенімізбен оны сақтайтын қойма және өңдейтін зауыт жоқ, сондықтан кәсіпкерлер шығынға батамыз ба деп қорқады. Тек менің компаниям ғана бұл іске қадам басып отыр. Биылдың өзінде 20 мың гектарға майлы дақыл септік. Тараптар бұл тығырықтан шығатын жолды да тапты. Қазақ-Қытай бірлесіп күнбағыс майын өңдейтін зауыт сақтайтын қойма салуды жоспарлап отыр. Ол үшін алдымен ішкі нарықтың өтімділігін бағамдаймыз дейді. Біздің қажеттілікті қанағаттандыра ма? Сұраныс қалай болмақ? Тасымал мәселесі де күрделі. Сондықтан осының бәрін қазір зерттеп, талдап, зерделеп отырмыз. Негізінен бұл аймақ майлы дақыл өсіруге таптырмайтын жер. Қазірдің өзінде аудандағы ұн шығарушы кәсіпорын Қырғызстан, Түркіменстан және Ресейге өнім экспорттайды. Ал күнбағыс зауыт ашылса, Еуропа мен Америка нарығына жол тарту жоспарлануда. Интеграцияның игілігін көріп отырған Қазақстанның ауыл шаруашылығы саласындағы бұл тағы бір белес болмақ. Жаслан Апқалық, Евгений Шынгаренко, Анатолий Полянный, Азат Айтып, Ақмола облысы.